Hayırlı gün, selamatsız ve siz tikili efirdesiz. Balalar, şu telefonu almak başlar, akolunu dolamak istiyorsan, aslında aytan, balam de WhatsApp'ta, közü telefonu almak, o telefonga canağı, soğan kattı, ben biletse, başka, başka, ben bir almak, tıpkı neyge. Aha, mhm. Мен бермейді. Бұл енді тәуелділік қой, ағатай. Есіміңіз кім болады? Аға, біздің телефон қоңырауымыз үзіліп кеткен, онда техникалық ақаулықтар болып жатады. Дейтұрғанмен, егер сіздер хабарласқан уақытта қай қаладан және есіміңізді атауды ұмытпаңыз, жарай ма? Бір көрген, бір есеп көрген таныс деп жатамыз. Енді ағамыздың сұрағы, жаңағы өзіміздің көтеріп отырған мәселе, тәуелділік баламды тіпті атын шақырсам да қарамайды деген сияқты не болып жатыр. Яғни ата-анасына құрмет бұлай тұрмақ, ата-анасының үніне елеңдемейтін балалар өсіп келе жатыр. Бізде негізі адамның денесі арқылы контактіге түсу деген болады. Ол жанында отырған бала телефон жас бала ғана емес, ол тіпті үлкен адамның да бүкіл зейіні сол ақпаратқа кіріп кеткен болатын болса, оны өзіне қаратудың амалы ол қасына келіп иығынан түрту арқылы, немесе оны арқасынан қағу арқылы жаңағындай контактыға түсу, және оған ең бірінші байыппен бірінші ақпаратты жеткізу үшін, өйткені ол ішіндегі ақпаратқа кіріп кеткен адам, ол ақпараттан назарын түгел сіздің сұранысыңызға қарай аудару үшін оған байыппен бірінші түсіндіруге тырысу керек. Біздер енді көбінде көп ата-аналардың мәселесі бірден айқайға, ашуға, агрессияға беріп жатады. Естімейсің ба? Деп бастайды, иә? Содан кейін осы сәтте балаларда жаңағы қарсыласу, ерегісу, немесе жаңа амбициясы дейміз ғой, соған қатты әсер етеді дағы балалар шала бүлініп ашуланып жатады. Сонан кейін оның ондай мінезін көрсеткеннен кейін ата-аналар, сен маған мінез көрсеттің, сен маған жұлқынасың деп, осы кезде психологты іздей бастайды. Шынтуайтында біздің осы ақпаратта жаңағындай назарын өзіне аударып алу, содан кейін негізі ата-ананың өзінде барлық жауапкершілік. Қаншалықты ол өзі сезіне алады. Егер де сол ішіндегі берген ақпараттарды сарапқа салатын болса, баласымен бірге ақылдаса отырып, сарапқа салу. Мынаны маған көңілім қаламайды, сен өзің қалай деп ойлайсың, мысалы үшін. Жақсы жақтары бар ма, жоқ па, пікір алысу арқылы, және баланың назарын басқа дүниеге аудару үшін, онда көптеген бар ғой енді үйде, үстел үстінде ойнайтын жұмыстар күнделікті, немесе өзі қандай іс-әрекетпен, мысалы үшін қыз баласын кондитерлік қызығушылықтарға тартуға болады, сол YouTube арқылы, сол YouTube-тан көру арқылы, және оны мында кондитерске барлық қажетті дүниелерін алып беріп, баланы қызықтыру арқылы. Кейбір балалар бар қазір, ол арқылы жаңағы вайнер балалар бар, жаңағы оны видеороликке қосып жүргізеді, өте бір сондай дарынды балаларымыз бар ғой. Соны ары қарай өзің қалай оның пайдалы тұстарын көбірек содан алу керек екендігін балаға айтып түсіндіру. Енді мен өзім көп балалы анамын үйімізде, бізде оны соны ары қарай баланы бері қарай тарту үшін мен үйде отырып оны қызықтыратын жақтарын қарастыру керек. Кішкене ол бала болатын болса, оның ойыншықтары, оны ары қарай қалай алып кетіп, осы үйде қалай жаңа айтады ғой, реализация дейміз ғой, оны қолданысу, дамыту, ары қарай дамыту үшін оны анасы көбінде көп қадағалау керек болады. Енді әкелеріміз таң кешке дейін жұмыста ғой, көбінде көп мазасызданатын бұнда аналарымыз ғана. Қызығушылық деп жатыр ғой әріптесім, дұрыс айтып отыр. Сәл қаттырақ сөйлесеңіз. Қызығушылық деп айтып жатыр ғой әріптесім. Әрине баланы мысалы біз көбінесе мына өмірде кез келген нәрсені қиындатып аламыз ғой өзімізге. Ол баланы неге ол телефонға кіреді, өйткені баламен сөйлеспейміз, баламен контакт жоқ, диалог жоқ ата-ананың арасында. Одан кейін енді бәріміз жаңағы тұрмыс билеген заман ғой қазіргі, баланы қалай тамақтандырсам, қалай жағдайын жасасам деген ұғыммен ғана шектеліп қаламыз да, сол баламен сөйлесу керек екендігін, сол балаға көңіл бөлу, назар аудару керек екенін ұмытып жатамыз. Содан кейін бала сізден біртіндеп алшақтайды, өйткені сіз құндылығыңыз оны тек тойдыру, киіндіру, басқа нәрсе жасап жатқан жоқсыз деген сияқты. Жасайтын ата-аналар, мен бәрін айтып отқан жоқпын, оны жасайтын ата-аналар да бар. Дегенмен баланың жаңа әріптесім айтқандай назарын қызықты бір нәрсеге аударып, бірге аудару, оны тек қана әңгімелеп айтып бермей, бірге сонымен баламен, мысалы серуендеуге шығу, аң жерге апару, баланы
көбісін жоқ, менде жаңа қаражат жетпейді деп баламды апармайым деген сияқты әрғай тұрып, қаражат керек жоқ. Үйде тәттілерін пісіріп алып, есіктің алдына серуенге шықса да баламен диалог құрастырады, сөйлесе алады, келісім шартқа отырылады баламен, не істеу. Бала біледі, ата-анаға не ұнайды, және өзінің кетіп бара жатқан қателіктерін көреді. Сөйтіп диалог құруға болады. Немесе кітап оқуға үйрету. Ата-ана өзі оқса, бала да оқиды. Екеуі қызық қылып сол кітаптар талқыласа, қызық тақырыптарда, мысалы, кітаптар көп қой қазір. Сол кітаптың тақырыбын талқыласа, екеуі бірге отырып алып, бала да қызығушылық туындайды. Бәрекелді, Алтынай ханым. Өте құптаймын сізді.